Саламатсыз ба, апай? Саламатсыз ба? Так, қандай киімді алсам болады? Мә, мына киім әдемі екен, осыны алайын. Және осыны, және осы киімді, және мына әдемі көйлекті алайын. Сумкама салып киіп көрейін. Жауып жіберейін. Бұл киім әдемі екен, ұнады. Келесі киім. Бұл да әдемі екен. Бұл киім өте әдемі. Ұнады. Бұл көйлек те әдемі екен. Енді киімді ауыстырып алайын. Кеттім. Так. Апай, шашымды өзгертіп бересіз бе? Әдемі қылып. Жарайды. Ой, рахмет, апай, күшті болып тұр. Әдемі. Жарайды. Киімді ауыстырып, сумкамды орнына қояйын. Мына киімдерді орнына қойып жіберейін. Сумкамды жауып, мында қояйын. Так, киімді ауыстырып алайын. Және очкиім шешіп, кітаптарымды салайын. Сумкам и және кітаптарым. Кітабымды және қаламымды алдым. Енді кеттім. Сол ғой, иә, сол. Мә, мынау біздің ботаник Айсұлу ма? Мә, өзгеріп кеткен ғой. Айсұлу, бізбен дос боласың ба? Жоқ, себебі сендер мені басында мазақтадыңдар. Сол үшін мен кеттім, сендермен дос болмаймын. Мә, Айсұлу дейтін сен екеулеріне әдемі болып кеткен ғой. Той, бекер мазақтадық басында. Сол ғой. Достар, сіздерге видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп кетуді міндетті түрде ұмытпаңыз.